шпроттан бутерброд жасауды кім ұнатпайды? Тез әрі дамды, сонымен қатар мерекелік дастарханға да, алыс жолға шыққанға да ыңғайлы. Балық консервілерінің әртүрлілігі сонша, олардың біреуінен де бас тарту мүмкін емес. Алайда қалбырлардың ішінде біз қалаған нәрсенің барлығы бірдей бола бермейді. Өнім өндірушілер тауарларын өткізу үшін барлығына баруы мүмкін. Эфирде «Абайлаңыз импорт» бағдарламасы. Алдағы 10 минутта сырттан әкелінетін шпроттардың құрамында қандай қоспалар бар екен, және оларды неге тұтынуға болмайтыны туралы баяндайтын боламыз. Сонымен қатар, қалбырдағы балықты сатып алу кезінде алданып қалмай, сапалы өнім алу үшін не істеу керек. Осы және өзге де мәселелер жөнінде толығырақ айтатын боламыз. Ну что, ребята, вы до сих пор едите рыбку, да, в консервах? Сіздер әлі де қалбырдағы балықты жеп отырсыздар ма? Онда оның құрамынан не анықтауға болатын қараңыздар. Что-то интересно за червяк такой. Севший за вечерний стол в банке из-под бычков, мы обнаружили что-то не совсем похожее на бычки. Үстелгі отырғанда біз балыққа ұқсамайтын нәрсені аңғардық. Ол бір жануарға ұқсайтындай болды, немесе май сияқты. Дәмсіз көрінеді. Трудно сказать, но выглядит не очень аппетитно. Қалбырдағы балықтар осындай жағдайда дайындалса, одан жақсы дәм күтпеңіз. Ең бастысы, қалбырдың сыртында жазылған мәліметтерде барлығы дұрыс жазылған, бірақ оған аса мән бермеген жөн. Өйткені ыдыстың ішінде бұзылып кеткен өнім болуы мүмкін. Жақында осындай тағамдардың Санкт-Петербург қаласына жеткізілгені анықталды. Ал олардың басқа қандай аймақтарға тарағаны белгісіз. Кеңес одағы кезінде кез келген мерекеге шпрот жағылған бутербродтар қойылатын еді. Барлығына ұнайтын таған болатын. Олардың құрамында бензопирин деген қауіпті зат болуы ықтимал. Ол жоғары токсинді зат. Адам ағзасында әртүрлі онкологиялық ауруларды қоздыруы мүмкін. Могут содержать опасное вещество бензопирен. Бензопирен является веществом высокой токсичности в организме, накапливаясь, могут возникать различные онкологические заболевания и мутагенные. Дәргер айтып тұрған бензопирен немесе диоксин ыдыстарын кішігірім атом бомбасы деп атайды. Ол заттар шпроттарға тұздалған дәм береді. Калий цианидіне қарағанда диоксин 26 есеге қатты. Аяғы ауыр әйелдерге мұндай өнімді жеуге мүлде болмайды. Это очень опасно для потомства. Бұл ұрпақ үшін өте қауіпті. Мутацияға, шалдығуға қауіп бар. Түрлі ауытқулар болуы ықтимал. Азық түлік құрамында бір келіге шаққанда бір микрограмм ғана болуы тиіс. В продукте должно быть не более, значит, 1 микрограмма на килограмм. Бензопирен шпроттарды тұздағанда пайда болады. Мамандардың айтуынша, 50 грамм шпротты тұтынған адам бір қорап темекі шеккендегідей зиян алады екен. Сондықтан шпроттарды жылына 2 рет қана жеуді кеңес етеді. Сонымен қатар оны жасыл көкөністер қосып жеген абзал. Сол кезде зиянды зат ағзадан тез шығарылады. Өткен жылы еліміздің ауыл шаруашылығы министрлігі эстон және латвиялық өнімдерге уақытша шектеу қойған. Өткені қалбырда бензопирен белгіленген көлемнен көп болып шықты. Россельхознадзордың аталмыш мемлекеттердегі балық шығаратын мекемелерді тексеру нәтижесі бойынша осындай шешім қабылданған. Айта кету керек, анықталған фактілер Еуразиялық экономикалық одақтың ветеринарлық санитарлық талаптарына сай келмейді. Еуропа елдерінде қалбырдағы бензопирен бізден қарағанда 5 есе көп. Сондықтан шпротқа арналған балықты отқа қыздырады. Ал Ресей мен Чехия және Венгрия Прибалтиканың қалбырдағы өнімдерінен бас тартты. Ірі нарықты жоғалтпау үшін кейбір мекемелер канцерогендерді азайтудың жолын тапты. Майға сұйық түтін қосады. Сонда балық тұздалғандай болады, алайда дәмі басқаша болып шығады. Как-то ели один раз рыбу, открыли только банку. Мына балықты жегің келмейді. Знаете, неприятно. И никто не рискнул съесть эту рыбу, даже попробовать. Сабыржан Мақашев жақында студент атанды. Қалбырдағы тамақ оның ең сүйікті тағамы.
Алайда оның бұл жолы тұтынған өнімінің ішінде балық атымен жоқ. Ыдыстың іші түсініксіз ботқа бір нәрсеге толы. Если вот эту вот рыбу взять, то надавив только вилкой, она уже. Егер осы балықты шанышқымен алса, ол бөлшектелгелі тұр. Оны соуста артық ұстап тұрған сияқты. Әлде ескі болса керек. Балық мұндай болмауы тиіс. Мясо какое-то неестественное, что ли? Как любой потребитель, надо, наверное, смотреть на внешний вид. Сыртына қарау керек, құрамына да назар аударған жөн. Ну и состав, желательно, я бы взяла. Просто в масле, без ничего. Она должна быть кусочками, бланшированная, чтобы она была. Ол бөлік-бөлік болуы керек. Оны ашқанда әдемі болуы тиіс. Оның ішінде түп-түзу ықшам ғана болуы қажет. Ломлена вся. Это уже не консерва, потому что там по стандарту, но по качеству идет же рыба. Мен қалбырдағы өнімдерді мүлдем алмаймын. Мен оны жемеймін, сүйектер көп, таңдау керек. Мен котлетті балықтан өзім жасаймын. Өзім балық аулап, тамақ жасағанды қалаймын. Импорттық қалбырлар Қазақстан нарығында өткен жылмен салыстырғанда азая бастады. Өткен жылы 11 мыңнан астам тонна тауар әкелінсе, осы жылдың бірінші жарты жылдығында 3 мың тоннаға жуық өнім жеткізілді. Мамандар сапасыз қалбырлар басқа жақтан жасырын түрде әкелінуі мүмкін дейді. Вся наша продукция проходит очень жесткий контроль. Біздің барлығы өнімдеріміз қатаң бақылаудан өткізіледі. Лабораторияларда облыстық санэпид станциясының бактериологиялық ұлттық сараптама және сертификатта орталығында тексеріледі. Осыдан кейін барып сертификат аламыз. Мы получаем сертификат или же декларацию на готовую продукцию, в зависимости от того, какому техническому регламенту он подлежит. Біздің оңтүстіктегі балық зауыттарында талаптар одан да қатаң. Себебі 80% өнімді олар Еуропа елдеріне жібереді. Шардары көксерке балығы, сазан мен вобла балықтары Латвия мен Германия дастархандарына барады. Олар тамаққа қатаң талаппен қарайды. Нәтижесінде Еуроодақ біздің балықтың тасымалын ұлғайтпақ ниетте. За счет того, что продукция не содержит. Біздің өнім құрамында консерванттар жоқ. Шикізатта, балықта жергілікті. Мұнда зиянды заттар жоқ. Яғни ешқандай бензопирин мен диоксин жоқ. Қауіпсіз деген сөз. Яғни ешқандай бензопирин мен диоксин жоқ. Қауіп жоқ. Зиянды заттар аз болу үшін дұрыстап таңдаймыз. Ну, выбираем в основном. Мен қасында мұхит болса ғана сол жақтың өнімін алам. Рядом есть океан, море, там как свежее, чтоб не пахло, вкусно было. Қазақстан статистика комитетінің мәліметтеріне сай, еліміздің әр тұрғыны жылына 11 келі балық жейді екен. Қалбырларды әсіресе адамдар бағасына қарап таңдайды. Шпроттар кәдімгі және элиталы болып бөлінеді. Кіші және орта балықтар болады. Ал патшаларға арналған ең ірісі құйрықсыз. Ал шпроттардың іші ботқа болып жатса, ол сапасыз өнім болғаны.